Ресейдің Санкт-Петербург қаласында болған терактіден қаза тапқандардың саны бүгін 14-ке жетті. Қайтыс болғандардың арасында жап-жас студент алматылық жерлесіміз де бар. Шарлыстан кейін істесіз жоғалып, кешелі бері іздестірілген Максим Арышевтің теракті кезінде қаза тапқаны белгілі болды. Қаралы хабарды күндізгі 4 кезінде еліміздің сыртқы істер министрлігі мәлімдеді. Жарылыстан соң Максиммен байланысқа шыға алмаған ата-анасы Санкт-Петербургке шұғыл ұшып барған еді. Бүгін ғана табылып жақындары таныған марқұмның денесі қазір қаладағы ауруханада. Максим Арышев Алматыдағы Достар мектеп лицейін 2014 жылы бітіріп, биыл Санкт-Петербург мемлекеттік экономика университетінде ақпараттық жүйелер және технологиялар мамандығы бойынша 3-курста оқып жатқан.